Кибербақылаудың нәтижесінде есірткі жарнамалап, оны сатумен айналысқан 1772 сайт анықталып бұғатталды. 11 тонна 800 келі есірткі, оның ішінде синтетикалық түрі, апиен, гашиш, марихуананы заңсыз айналымнан алынды. Бұл жайында ішкі істер министрі Марат Ахметжанов мәлімдеді. Министрдің айтуынша, биыл елде ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес департаменті құрылғалы қылмыстық топтарды құрықтау жұмысының нәтижесі айтқан. Сонымен қатар есірткі қылмысының салдармен күрес қана емес, оның алдын алуға ден қойылып отыр, деді Марат Ахметжанов. Қазіргі таңда бұл мәселе өте күрделі бақылауда. Сондықтан бүгінгі таңда президентіміз тікелей тапсырма беріп отыр бізге. Біздің ведомствоға осы үйлестіру жұмысын, ұйымдастыру жұмысын, бақылау жұмысын, сосын осы бағытта біздің жұмысымызды күшейту, қосымша жаңа функцияларды алу, өйткені біраз қомақты қаражат бөлінеді бұған, бірақ та ол қалай пайдаланып жатыр, оның тиімдігі қандай, соның бәрін алып, бір қолға алып, бақылауды жасап, сосын керекті жергілікті өкілетті органдардан сұрауды қатайтып, жалпы қоғам болып, ел болып күреспесек, бұл ертең біздің ұлттық болашағымызға, халықтың болашағына өте қауіпті бір тенденция деп айтуға болады.